Сәлем оқушылар, санның бөлігін табу және бөлігі бойынша санды табу бүгін бізде 3 сыныптың 46 сабағы. Бірінші тапсырма. 4 бірдей жолақ дайында, жолақты бүктеу арқылы төменде көрсетілген бөліктерге бөлшектерді өсу ретімен жаз дейді. Біріншісі бізде 2-ден 1 бөлік солай. Екіншісі 3-тен 1 бөлік. Үшіншісі 4-тен 1 бөлік. Мынау бізде 6-дан 1 бөлік болып табылады. Келесі бөлшектерді өсу ретімен жазған кезде бірінші жазамыз біз 6-дан 1-ді. Одан кейін біз жазамыз 4-тен 1-ді. Сосын барып жазамыз 3-тен 1-ді. Содан кейін жазамыз 2-ден 1-ді. Келесі тапсырма. Бөлік саны көп болған сайын, әр бөлік соншаға аз болады жауабы. Санның бөлігін табу үшін осы санды берілген бөлік санына бөлу қажет. Келесі, бөлігі бойынша санды табу үшін бөлікке сәйкес санды көбейту қажет. Келесі, есептерді шығар. Саябаққа 9 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 3-тен 1 бөлігі. Барлығы қанша көшет отырғызылуы қажет. Бізде 9 есеп 9 көшеттің 3-тен 1 бөлігі, иә? Сонда барлығы қанша дейді? Барлығы бізде сұрақ белгісі. Бұны табу үшін біз шешуі деп жазайық. 9-ды 3-ке бөлеміз, 3-ке көбейтеміз. 9-ды 3-ке көбейтеміз, бөлеміз 1-ге. Сонда бізде 27 болады екен. Әсі, саябаққа 27 көшет отырғызылды. Оның 3-тен 1 бөлігі терек дейді. Терек 3-тен 1 бөлігі. 3-тен 1 бөлігі. Мына бізде барлығы. Барлығы 27, 3-тен 1 терек. Шешуі 27-ні 3-ке бөлем. 9-ды 1-ге көйтем, 9. Жауабы терек 3. Келесі. Жақсы, келесі тапсырма, 3-ші тапсырма. 20 санның 4-тен 1 бөлігін табу үшін біз 20-ны 4-ке бөліп 1-ге көбейтеміз. Сонда бізде 5 шығады. 18-дің 2-ден 1 бөлігі. 18-ді 2-ге бөліп 1-ге көбейтеміз, 9 болады. 6 бұл бізде 18 санының 3-тен 1 бөлігі. Өйткені біз 18-ді 3-ке бөліп 1-ге көбейтсек, жауабы 6 болады. Келесі, 7 бұл 28 санның ширегі. Ширегі де отырғанымыз 4-тен 1 деген сөз. 28 санын 4-ке бөліп 1-ге көбейтсек, бізде 7 болады балалар. Келесі, 27-ның 3-тен 1 бөлігі. 27-ні 3-ке бөлемін, 1-ге көбейтемін. Бізде жауабы 9. 36-ның 4-тен 1 бөлігі. 4-ке бөліп 1-ге көбейтемін. Бізде жауабы 9. 9 бұл 18 санның жартысы. Яғни 18-ді 2-ке бөліп 1-ге көбейтсек, бізде 9 шығады. 5 бұл 15-дің 3-тен 1 бөлігі. Яғни біз 15-ді 3-ке бөлетін болсақ, бізде 5 шығады екен. Келесі тапсырма. 45-дің 5-тен 1 бөлігі. 45-ді 5, онда 5-ке бөлеміз, 1-ге көбейтеміз. Жауабы 9 болады. 48-дің 6-дан 1 бөлігі. 6-ға бөліп 1-ге көбейтеміз. Жауабы сонда бізде 8 болады. Келесі, 10 саны бұл 20 санның жартысы. Өйткені біз 20-ны 2-ге бөлетін болсақ, бізде 10 шығады. 3 саны бұл 12-нің санның ширегі. Өйткені 12-нің 4-тен 1 бөлігі бізде 3-ті береді. Келесі тапсырма. 5-ші тапсырма. Кітапханадағы 54 кітап жөндеуге қажет еді. Кітаптардың 6-дан 1 бөлігі жөнелтілді. Қанша кітап жөнделді дейді. Жақсы. Барлығы бізде 6-ші тапсырмада. Барлығы бізде болды 54. И оның 6-дан 1-і жөнделді. 6-дан 1 бөлігі жөнделді. Яғни бізге қаншасы жөнделгені белгісіз. Енді бізге табуымыз керек шешуі 54-ті 6-ға бөліп 1-ге көбейтем, 6-дан 1 бөлігін табу үшін тең 9 болады. Сонда жауабы бізде 9 кітап жөнделді. Келесі, әсінші тапсырмады қарайық. Әсінші тапсырмада сенбілікке 20 оқушы келді, олардың жартысы 3-ші сынып оқушылар. Сенбілікке қанша 3-ші сынып оқушы келді? Барлығы 26, солай ма? Барлығы 20 оқушы. Соның жартысы 3-ші сынып. Жартысы 3-ші сынып.
Және бізге сұрақ белгісі қанша екені белгісіз ғой. 20-ның жартысы 2-ке бөлемін, сонда бізде 10 болады. Жауабы 10 оқушы. Келесі үшіншісі, жер теліміне 8 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 4-тен 1 бөлігі. Так, шешуін жазып кете берейін. Б-да, бесінші есепте. Жер теліміне 8 ағаш көшеті отырғызылды. Бұл барлық көшеттің 4-тен 1 бөлігі. Яғни 4-тен 1 бөлігі 8-ді 4-ке көбейтсем, бөлемін 1-ге. Сонда бізде 32 болады. Келесі 8-шы тапсырмада сыныпта 9 бала спортпен шұғылданады. Бұл барлық баланың 3-тен 1 бөлігі болса, онда біз 3-ке көбейтіп 1-ге бөлеміз. 27. Сыныпта 27 оқушы бар. Келесі тапсырма. Ұзындығы мынандай кесінділер сыз. 1 дециметрдің жартысы. 1 дециметрдің жартысы деп отырғанымыз, бұл бізде 1 дециметріміз 10 сантиметрге тең ғой. 1 дециметр тең 10 сантиметр. Ал 10 сантиметрдің жартысы деп отырамыз 5-ке тең. Демек 5 сантиметр сызамыз. Бұл деп отырамыз 5 клетка. Келесі әсіншесі. 1 дециметрдің 5-тен 1 бөлігі. 1 дециметрдің 5-тен 1 бөлігі. 1 дециметр бізде 10 сантиметр болатын болса, соны 5-ке бөлемін, 1-ге көбейтемін 2-ге тең, демек 2 сантиметр сызамыз деген сөз. Келесі тапсырма. Ірімшік тең бөліктерге бөлінді. Егер оның бір бөлігінің массасы белгілі болса, онда ірімшіктің барлық массасы қанша болады дейді. Мына бізде ірімшік, неше бөлікке бөлінген? Қарайық, 1, 2, 3, 4 бөлікке бөлінген. Егер де 4 бөліктің бір бөлігі 2 килограмм болса, 4 бөлігі қанша килограмм болады? 8 килограмм болады. Бұл асы да, асы бізде 8 килограмм. Әсі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 бөлікке бөлінген, бір бөлігі 1 килограмм. Солай ма? Сонда бізде жауабы 8 килограмм болады. Бұл әсінші есеп. Бесінші есепті қарайық. Мынау бізде 3 бөлікке бөлінген. Солай ма? 3 бөліктің бір бөлігі 3 килограмм болса, общий бөлігі бізде 9 килограмм болады екен. Келесі тапсырма. Қарайық, теңдеуді шеш дейді. Біз бірінші мына теңдеуде 1000 азайту x деп аламыз. Және 35 қосу 6-ға 8-ді қоссақ, бізде 48 болады. 1000 азайту x тең болады. Неше болады мына жерден? 13, бір ойда 3-ті 4-ке қосым 7, ойда емес 8. X-ті табу үшін 1000-нан азайтамыз 83-ті. Сонда бізде X-іміз тең болады нешеге? 917. Солай ма? Тексеремін. 1000 азайту 917 тең болады 35 көбейту 6 көбейту 8. 35 қосу 6 көбейту 8. Сонда бізде 83 тең 83 болады. Келесі 81 бөлу y деп жазып аламыз. Мына 63-ті 7-ге бөлем 9 болады. Y тең 81-ді бөлемін 9-ға. Мына 81-ді қандай санға бөлгенде 9 шығады деген сөз. Сонда бізде 9 шығады. Тексеремін. 81 бөлемін 9 тең болады 63 бөлемін 7-ге. Сонда мына жақтан да 9, мына жақтан да 9 шығады. Келесі x көбейтем 8, 100 азайту 36. Мына екеуін көбейтіндісі бізде 36-ны береді. X көбейту 8 тең болады бізде 64. Солай ма? X-ті табу үшін 64-ті 8-ге бөлем. 8-ді қандай санға көбейту? Сонда бізде x тең 8 болады. Тексеремін. 8-ді көбейтеміз 8-ге тең болады. Азайтамын, 100-ді азайтамын. 4 көбейту 9-ға. Так, 8-8-ім 64 тең болады. Мына екеуін көбейтсем 36. 100-ден 36-ны азайтсам 64 шығады. Түсінікті деп ойлаймын. Келесі тапсырма. Біздің үйге Гүлжан, Меруерт және Лаура тұрады. Мен кеше Гүлжанды және Меруертті көрдім. Олардың біреуінің жасы 9-да, екіншісі 8-де. Бүгін Меруерт пен Лаураны көрдім. Оның біреуінің жасы 10-да, екіншісі 9-да. Кім қанша жаста? Мына есепті қарайықшы балалар. Міне Гүлжан мен Меруертті көрдім дейді. Оның біреуі 9 жаста, біреуі 8 жаста. Ал Меруерт пен Лаураны көрдім. Оның біреуі 10 жаста, біреуі 9 жаста. Кім қанша жаста дейді. Демек, Меруерт пен Лаура бұл жерде, Меруерт екі жерде айтылыпты және екеуінің де жасы бірдей болғандықтан бізде Меруерт 9 жаста. Лаура бізде, демек, қалған мына жерде Лаура қалып тұр, Лаура 10 жаста. Ал мына жерде Меруерт кетті, енді Гүлжан қалып тұр, Гүлжанның жасы 8-де. Сабақ ұнаса лайк басамыз және астына комментарий жазып кетіңіздер. Тағы да сабақтарды салатын боламын. Міндетті түрде менің каналымды күтіңіздер.